Сәлем достар, сіздермен Икон. Бүгін мен GTA San Andreas'та екінші летсплей, екінші бөлімді, миссиямды бастаймын. Менен достарым сұрап жатыр, қашан түсіресің деп осы GTA San Andreas'ты. Атын айта кетейін, мысалы Дархан деген бір досым айтты. Сондықтан негізі түсірмейін деп ойлап едім. Лайк аз болған соң. Бірақ айтқан соң мен түсірдім, ол GTA San Andreas'ты түсіріп жатырмын. Ал кеттік енді бір райдерге, райдер ма, атымен соған барамыз. Негізі GTA San Andreas баяғыда ойнап тастағанмын миссияны. Мастер видео үшін ғой. Кеттік енді, мынау айтады біз сары жерге бар дейді. Кеттік, жасап барайық, сардайық. Достар, сосын және де айта кетейін, мен деген ол Майнкрафт, Майнкрафт деп ғой, GTA San Andreas. Мынау бірінші, екінші бөлім ғой мынау, иә. Екінші бөлімге 10 лайк жиналса, үшінші бөлім түсіремін. Егер қолдасаңыздар түсіремін міндетті түрде. Кеттік, машина түсейік те. Енді бір үйге мә, не шаштар азап барайық. Шашымызды қиып, бірдеңе қылып. Өтірік кетпеңге, өтірік, өтірік, өтірік. Екі жүз теңгеден кетпей ақ, иә. Тоғыз үлкен шаш. Е, похуй, ала берші. Иә, болды, болды, кеттік, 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 болды, миссия орындау керек. Мына миссиялар басында ұмытып қоймай. Бам, бам, бам. О, сөйлеседі қазір. Қалай жағдай? Е, о, шашындар крутой ғой деп отыр. Айтам. Енді біз, ар жағында тұрған бір мейрамхана ма, андай, пицца. Пицца гоу дей ма, сау дей ма? Соған барамыз қазір. Походит, и это время будет остановить красный. Кеттік ал, достар, қазір мынау деген. Кеттік, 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 кеттік. Бышын шарик, бышын шарик. Маған купи еды. Маған айтады, тамақ сатып ал деп. Иә, иә, қазір жеймін, трач, трач, трач. Нормально, нормально, братан, нормально. Мә, анау ет қазір. Құтырады. Қаш. Короче, мен деген сүйер, мама, қаш, қаш, қаш. Давай, есіп кетеміз, похуй бізге. Е, дәтте. Йоп, башмайт. Болдың ба, жат жерде. Ой, маған Бох, кеттік енді, мына миссия уже бітті почти. Ренжімеңіздер, достар, енді миссия болғандықтан осындай болады. Кейбірде ұзақ миссиялар да болады. Ё-моё. Ренжімеңіздер оған. Вот, айтады маған. Рахмет, хороший пацан. Красавчик дейді маған, көрінеді, красавчик екен. Рахмет. Міне миссияны орындадық. Короче, сіздермен болған Икон. Лайк басыңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Сау болыңыздар. Келесі видеоны күтіңіздер.